Қазақстан қандай да бір одақтас мемлекеттің құрамына кіруді жоспарлап отырған жоқ. Президент әкімшілігі басшысының орынбасары, президенттің баспасөз хатшысы Руслан Желдібай әлеуметтік желідегі парақшасында осылай деп жазды. Айтуынша, мемлекет басшысы Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы интеграцияның тек экономикалық сипатта болуын қолдайды. Бүгінде Еуразия экономикалық одағының екі мүшесі Ресей мен Беларусь өзара ықпалдастықтың жоғары деңгейіне шықты. Бұл ерекше прецедент. Мемлекет басшысының пайымынша, шын мәнінде бір халық және бір мемлекет туралы сөз болып отыр. Осы ретте мүлде басқа мақсаттарды көздеген екі түрлі интеграциялық жоба шеңберіндегі бастамалардың ара жігін ажырату аса маңызды делінген жазбада.